Қазіргі таңда бізде Марқакөл ауданында, өздеріңіз білетіндей, жаңа аудан. Енді өте көп жұмыстар атқарылып жатыр инвестиция тарту бойынша. Осы, міне, 2025 жылда, өздеріңіз білетіндей, Алтай Инвест, Нұрымбет Аманұлы Сақтағанов, облыс әкіміміздің қолдауымен өткен форум, үлкен форум болды халықаралық. Сол жерде де өте көп меморандумдарға қол қойылды. Ол меморандумдарда біз бір компаниямен, біздің аудан әкімі меморандумға қол қойды. Ол пантолечебница, жоспарда, сондай үлкен пантолечебница ашылу жоспарда. Және бізде, білесіздер, ауыл шаруашылығы бойынша, туризм бойынша, өндірістік зауыттар бойынша өте сондай қолайлы аудан. Бүкіл нелер бар, мүмкіндіктер. Инвесторлармен қазір сондай жұмыстар атқарып жатырмыз.